Жамбыл Жабаевтың 175 жылдық мерейтойына орай елімізде «Жамбыл жаңа дәуір» атты фильм түсіріліп жатыр. Бүгін мемлекеттік хатшы Қырымбек Көшербаев ақынның мерейтойын атап өту міндетіндегі жөніндегі мемлекеттік комиссияның отырысын өткізді. Жамбыл Жабаевтың 175 жылдығы елдігімізді айшықтап, бірлігімізді көрсететін айтулы оқиға. Сондықтан жоспарланған іс-шараларды жоғары деңгейде өткізу керек деді ол. Бір күндік той думан емес, ұлтты ұйыстыратын, көпке ой салатын шаралар қажет. Қазірдің өзінде игі бастамалардың бірқатары жүзеге Жамбыл Жабаев туралы кітаптар мен оның еңбектерін басып шығару бойынша елеулі жұмыстар жүзеге асырылды. Бүгінде Жамбылдың таңдамалы шығармаларының кітаптары түрік және қырғыз тілдеріне аударылған. Жақында ғана елордамызда Жамбыл Жабаевтың 10 томдық шығармалар жинағының тұсаукесерін өткіздік.